Баршаңызға сәлем. Келген жаңа жыл құтты жыл болсын. Сіздерге бүгін ананаспен дайындалатын салаттың жасалу жолын көрсетемін. Алдымен ысталған тауық етін қабығынан тазартып аламыз. Қабығынан тазартып болғаннан соң бірнеше бөліктерге бөліп, ұсақтап көбейтіп тураймыз. Содан соң консервадағы ананасты да дәл солай ұсақ етіп көбейтіп тураймыз. Бұл салатқа ананас ерекше дәм береді. Содан соң жұмыртқамызды ақ уызын сары уызынан ажыратып аламыз. Сары уызын бөлек ыдысқа салып қоямыз, ал ақ уызын ұсақ көбейтіп тураймыз. Оны да жаңағы салатымыздың үстіне саламыз. Сары уыздың үстінен аздаған мөлшерде тұз сеуіп, шанышқының көмегімен ұсақтап аламыз. Содан соң үстінен майонез құйып, біркелкі болғанша араластырамыз. Жаңағы салатымыздың үстінен құйып араластырамыз. Араластырып болғаннан соң тарелкаға саламыз. Мен әдемілік үшін Pringles чипсыларын жанына қойып шықтым. Негізі Pringles чипсы міндетті емес. Бетіне күштен өткізілген сырды қоямыз. Осымен салатымыз дайын. Ас болсын.